23 сәуір бүкіл әлемдік кітап және авторлық құқық қорғау күні. Қуан кітап қуанатын күн бүгін, серпіп таста мұңды жүрек түндігін, кел оқырман тойын тойла кітаптың, шаттанатын мерекелі күн бүгін деп ақындарымыз жырлағандай, кітап білімнің түпсіз аспаны, терең бастауы, кітап рухани қазына, байлық, өмір айнасы, замана сыры және тарих шежіресі. Кітап ең сабырлы ұстаз, үндемес серік, тек кітап қана қайырымдылық пен айуандықтың, ақиқат пен жалғанның аражігін айнытпай танытып білуге үйретеді. Қазақтың ұлы ақыны Абай Құнанбаев өз бетінше ізденудің, кітапты көп оқудың арқасында шығармашылығын жетілдіріп, әрі бірнеше тілді меңгеріп, ойшылдардың еңбегімен танысты. Кітап нәзік те тұнық әлем. Әлем кітап беттеріне жазылу үшін жаратылған деп ұлы ғұлама айтқандай, адамзат тарихының өзі кітап. Кітап бүгінгі күн тұрғысынан алғанда да маңызын жоймаған дүние. Қоғамның сан салалы мақсаттарының ішіндегі ажырамас бір мақсаты ол үнемі жас оқырман тәрбиелеп отыру. Әлішер Науаи айтқандай, кітап ақылын ақы сұрамайтын алтын қазына. Біз кітап арқылы білімге ғана жол ашпаймыз, жаңа идеяларға кілт табамыз, рухани және материалдық құндылықтарға қол жеткіземіз, сұлулықты түсінеміз. Кітап адамның жан дүниесінің асыл қазынасы, рухани байлықтың өлшемі, адам интеллектісінің көрінісі. Сол рухани өлшем мен адам ақыл ойының ажырамас тұнығындай болып көрініс тапқан кітап енді өзін оқыған, пайдаланған адамға да қызмет ете отырып, сол жанды да рухани тұрғыда байытады, білім білігін ұштайды, сенімді серігі ажырамас досына айналады.